қыз балдар біраздан кейін ұл болғысы келеді. Ұлдар біраздан кейін қыз болғысы келеді. Қай ағзаны ауыстыру 100% кепілдік беріледі жалпы? Көзді ауыстыра аламыз. Біздің қолымыз жетпей отырғаны ішек. Жыныстық органдарды ауыстыру жағынан рұқсат берілген мемлекеттердің қатарында ма негізі? Иә, транссексуал дейді ғой. Олардың паспортында ең бірінші ер адам деп жазылса, сол қалады. Қазақстанда көп пе аға негізі? Солай қылып жатқан қазір жастар бар. Ассалому алейкум, құрметті интернет қолданушылары. Желмая интернет жобасы эфирде. Менің аты жөнім Данияр Есен. Ал бүгінгі менің қонағым медицина ғылымдарының докторы, профессор Жақсылық Досқалиев. Жақсылық аға, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Алтын уақытыңызды бөліп, сұхбат беруге келіскеніңізге алдымен алғысымды білдіргім келеді. Рахмет. Ал енді Жақсылық аға, совет кезеңінде, совет уақытысында осы трансплантологияның ең мықты дамыған орталығы Мәскеу болды ғой негізі? Иә, Мәскеу болды. Ол Мәскеуде де тек қана бүйректі ауыстырып салатын еді. А тек бүйрек қана? Тек қана бүйрек. Алматыда 1987 жылы осы Сызғанов атындағы институтта хирургияда. Сонда бүйрек ауыстыру операциясы 1978 жылы профессор Сутыйка деген сол бастады. Содан кейін 97 жылы біз сол пересадканы бауырды. Тірі адамға Алматыда жасадық. Өкінішке орай бір аптадан кейін ана кісі жасаған науқасымыз тромбоэмболия дейді. Содан қайтыс болып кетті. Ал енді бүгінгі таңдағы трансплантология қалай дамып жатыр Қазақстанда? Дамыған елдерде мысалы органдарды мәйіт жүрегі тоқтамай тұрып, ми өлгеннен кейін алынады. Неке сол әдісті біздің Қазақстанға да енгізілді. 2012 жылдан бастап біздің Қазақстанда мәйіттен ми өлген адамдардан органдарын алынады. Рұқсат берген жағдайда? Жоқ, ол заңда көрсетілген былай. Мысалы, біздің қазақстандықтар тірі кезінде өзінің қарсылығын көрсетпесе, қолхат жазып, мен органымды ешкімге бермейм, тиіспеңдер деген сондай қолхаты болатын болса, одан ешкім алмайды. Егер де ондай қолхаты болмай жатса, мие өлгеннен кейін дәрігерлер оның органын алуға толық құқығы бар. Ал аға, қазір мына ұлттық онкология және трансплантология ғылыми орталығында қызмет атқарып жатырсыз. Айтуыңыз бойынша жарты ставкалық жұмыс. Иә. Қосымша басқа қалаларда жүресіз? Иә, шақырса басқа жерге де барып операция жасаймыз. Мысалы, Ақтөбе, Шымкент, Шығыс Қазақстан, Өскеменде ағза ауыстыру жағынан. Содан кейін енді бұл жерде қазір екі жерде ағза ауыстыра алады. Бүйрек, бауыр мен ауыстыратын. Жүрек енді мына центр кардиологияда жасалынады. Жақсылық аға, енді айтыңызшы, жалпы енді әрине кез келген операцияның, кез келген отаның оңай болмайды енді ол бәрібір. Бірақ дегенмен де осы трансплантология жағынан алып қарайтын болсақ, қай мынау ағзаны ауыстыру 100% кепілдік беріледі жалпы? Мен енді қарапайым тілмен айтайыншы, қайсы оңай, қайсы қиын? Иә, мен сізге айтайын, бұның енді оңай емес. Соны айтып отырмын, оңай жоқ, бірақ дегенмен де. Бірақ ең шапшаң жасайтын операция ол бүйрек ауыстыру. Ал ұзақ жасалынатын ол бауырды трансплантациялау. Бауырды? Бауыр, мысалы, біз тірі адамнан, бір адамнан бір адамға ауыстыру үшін 12 сағат хирург аяғында тұрады. Ал мүлдем трансплантология жасауға келмейтін ағза бар ма жалпы организмде қандай да бір
дене мүшесі, организм мүшесі бар ма? Енді ауыстыруға келмейді мүлдем. Әлі медицинада жоқ былайша айтқанда. Мен сізге айтайын, ол мына біздің Қазақстанның қазіргі қол жетіп отырғанына және де неге қол жетпей отырғанын сонда өзіңіз түсінесіз. Мысалы, Қазақстанда біз бауырды ауыстыра аламыз, өкпені ауыстыра аламыз, жүректі ауыстыра аламыз, бөтекені ауыстыра аламыз, ұйқыбезді ауыстыра аламыз. Мінекей. Және мына көзді ауыстыра аламыз. Көз болғанда көздің алдында жаңа ағарып кетеді ғой, роговица дейді. Соны ауыстыра аламыз. Ал біздің қолымыз жетпей отырғаны ішек. Ішек. Мына ішек болғанда соның ішінде мына ас ішегі дейді, ас ішек, тоқ ішек, ас ішек дейді, сол ішекке қолымыз жетпей отыр. Және де мына миді адамның басын ауыстыруға соған біздің әлі қолымыз жетпей отыр. Жалпы енді Қазақстан мынау жыныстық органдарды ауыстыру жағынан рұқсат берілген мемлекеттердің қатарында ма негізі? Иә. Өйткені ол мысалы кейбір әйелдер деп санаймыз ғой, қыз балдар біраздан кейін ұл болғысы келеді. Кейбір ұлдар біраздан кейін қыз болғысы келеді. Оған Қазақстанда рұқсат берілген, заң бар. Бізде бар, ауыстыруға болады деген. Бірақ ол көп емес, бірақ сондай рұқсат берген. Ең дамыған ел Таиланд. Таиланд. Да. Оларда былай, мысалы, бала өсіп келгеннен кейін, бір жасқа келгеннен кейін, әсіресе мынау бозбалалық шағында, барып айтады, мен қыз болуым керек, мен ұл емеспін, мен тіпті өзім ұл екенін сезбеймін, мен ұл қызбын деп. Өзіне сондай, былай айтқанда, психологиялық жағынан өз-өзіне адам сендіреді. Өзін анықтай бастайды сол уақытта. Сосын барып врачқа айтады, мен қыз болуым керек еді, бірақ енді табиғат шатасып кеткен шығар, мені сол өзім қыз қалпыма келтіріңіз деп. Енді онымен бір жарты жылдай психолог жұмыс жасайды. Жоқ, сен ер баласың, осылай деп. Енді жарты жыл мезгер жоқ деп не қылатын болса, бірақ бәрі де ақылы. Өз ақы төлейді. Қазақстанда да ақылы. Қазақстанда жоқ. Ақылы Қазақстанда ақылы. Бұл енді ана кепілдірілген көмекке келтірмейді. Бұл косметология секілді сол жаңағы былай айтқанда сол бағыттағы жасайтын операциялар. Соған кіріп кетеді. Бұл кепілдірілген көмек емес. Осыған орай бір жарым жылдай ма гормон жасайды, сосын енді косметологтар жасайды. Жынысын ауыстырғанға шейін, мысалы, қыз болам десе, енді жасанды кеуде безін жасайды. Және де мынау басқа жағын, фигура жағын, енді силикон сонымен келтіріп, енді жыныс жағына келгенде енді ойлан дейді. Ол енді тағы да күрделі қаражат керек. Кейбіреулер сонымен тоқтайды. Енді барлығын ауыстыруға болады әйел адам қылуға барлығын жасауға болады. Бірақ мына дауысы өте қиын. Ол дауысты мына голосовой связка дейді. Ер адамдыкі ерекше болып келеді. Былай айтқанда қыздардыкі жеңішке болып шығады дауыс. Ең қиыны сол адамның дауысын өзгерту. Абылай түрін бәрін келтіруге болады. Мына ер адамның әйелдің дауысын қылып шығару өте қиын. Қазақстанда көп пияға негізі? Мен әді санын білмеймін, бірақ солай қылып жатқан қазір жастар бар. Енді өзіңіз білесіз, жақында емес, осы бір-екі жылда бір жағдай болды ғой. Бір жігіт қой енді, жігіт сол бір қылмыстық жасап қойған болу керек. Енді оны қайда жібереміз? Түрі әйелдікі, бірақ паспортта жаңағы не ер адам. А бірақ мен сізге айтайын, бұл транссексуал дейді ғой. Олардың паспортында
ең бірінші ер адам деп жазылса, сол қалады. Ешкім де ауыстырмайды әйел деп паспортына. Мынау енді оның бәрін юристтер айтатын болар, бірақ солай. Рахмет, бүгін енді уақытыңызды бөліп сұхбат бергеніңізге. Ұзақ ғұмыр тілейміз аға өзіңізге. Көп-көп рахмет сізге. Бұл Желмая интернет жобасы, қымбатты оқырмандар, көрермендер, біздің арнаға жазуды ұмытпаңыздар және лайк басуды ұмытпаңыздар. Әр қашанда 24 сағат интернет сіздерде қосулы болсын. Бүгін бізде қонақта болған медицина ғылымдарының докторы профессор Жақсылық Досқалиев ағамыз. Тағы да ағамызға көп алғысымызды білдіреміз. Рахмет, келесі кездескенше. Рахмет аға, көп-көп. Жақсы. Так, Данияр, мынаны алыңыз. Қазір аламын, аха.